Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы. Тізгінде Алмас Байдрахман. Қостанай облысында 8-ші наурыз қарсаңындағы жаппай іс-шараларды қысқарту шешімі қабылданды. Себеп коронавирус таралуының алдын алу. Сонымен қатар алдын алу іс-шараларының барысында біздің облыс үшін республикалық бюджеттен медициналық бетперделер мен дәрі-дәрмек алу мақсатында 36 миллион теңге бөлінген. Қабылданып жатырған іс-шаралар туралы тақырыпты әріптестерім жалғастырады. Бүгінгі таңда бүкіл әлемде коронавируспен ауыратын науқастардың саны 90 мыңнан асты. 3 мыңнан астам өлім жағдайлары тіркелді. Әлемде пациенттердің күн сайынғы өсімі 5-7% құрады. Қазақстанда коронавирустық инфекцияның тіркелмегендігіне қарамастан алдын алу шаралары белсенді түрде жүргізілуде. Бұл туралы Қостанай облысында жасалып жатқан жұмыстар туралы облыс әкімдігінде хабарлады. Эпидемиологиялық жағдайдың нашарлауы басталғаннан бастап Қытайдан келген 159 адам, оның ішінде Қытай халқының 3 азаматы бақылауға алынды және инкубациялық кезеңнің аяқталуына байланысты бақылаудан шығарылды. Бақылау барысында 3-ші санаттағы 94 адам қадағалауға алынды. Олардың 78-і Германиядан келген дейді. Тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің басшысы Оралбек Мағамбетов. Бұл 94 адам коронавирус ауруы деңгейі төмен елдерден келген. Онда 10-нан аз инфекция тіркелген. Вирустың таралуын болдырмау үшін аймақтық штаб құрылды. Оның құрамына барлық облыстық департаменттер, төтенше жағдайлар бөлімі мен полицияның басшылары кірді. Біз штаб құрдық. Енді олар барлық жұмысты үйлестіру керек. Әсіресе қалалар мен аудандардың әкімдеріне де мұндай штаб болуы тиіс. Және біз аймақта коронавирустық инфекцияның алдын алу үшін іс-шаралар жоспарын бекіттік. Ұйымдастырушылық шаралар, стационарлық, зертханалық базаны қалыптастыру және басқалары бар, дейді Архимед Мұхамбетов. Қауіпсіздіктің тағы бір шарасы бұқаралық шаралардың күшін жою. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Нұр-Сұлтандағы халықаралық әйелдер күніне арналған мерекелік концерттер мен кездесулерді болдырмауға шешім қабылдады. Біздің облыста да осындай ұстануды жөн көрді. Архимед Мұхамбетов көптеген адамдармен кездесулер мен мерекелік шараларды шектеуге нұсқау берді. Медициналық маскалар мен дәрі-дәрмектерді сатып алуға республикалық бюджеттен шамамен 36 миллион теңге қаражат бөлінді. Коронавирус инфекцияның пайда болуы мен таралуын болдырмау мақсатында Қазақстан Республикасы үкіметінің резервінен қосымша қаражат бөлінді. Дәрілік заттардың 30 түрін және басқа да медициналық құрылғыларды сатып алуға денсаулық сақтау басқармасы бірыңғай дистрибьютормен 18 дана дәрі-дәрмектер мен медициналық мақсаттағы бұйымдарды 18 миллионнан астам теңгеге жеткізуге келісім жасады. Қалған 10 позицияға сатып алу рәсімдері жүргізілуде. Бүгінгі күні инфекция белгілері бар науқастар жоқ, дейді облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Вячеслав Дудниктің айтуынша, қауіпті инфекцияны анықтау және оның алдын алу бойынша барлық шаралар қабылданған. Қазір облыстағы медициналық мекемелерде 254 орын бар. Сонымен қатар медициналық мекемелер тағы 368 адамды орналастыра алады. Қостанай облысында тұмаудың 55 жағдайы мен ОРВИ мен ОРЗ-ның 29500-ден астам жағдайы тіркелген. Негізінде балалар шалдығып жатырам. Сол себепті Қостанай мектептерінде қаңтар айынан бастап санитарлық іс-шаралар күшейді. Қызметкерлер бетперде тағып, балалар күнде таңертең қаралады. Сонымен қатар күнделікті сыныптардағы оқушылар саны тексеріліп отырады. Вирустың инфекция деңгейінің түсуі қашан күтілуде? Алдағы бейнематериалда. Қаңтардың ортасында Қостанай мектептерінде қызметкерлерге арналған маска режимі енгізілді. Ал мектеп оқушылары масканы өз еріктерімен киеді. Сондай-ақ таңертең сүзгі өткізіледі. Бұған себеп қалада жіті респираторлық инфекцияны бақылаудың күшеюі. Мүмкін жақын арада біз жіті респираторлық вирустық инфекция бойынша шектейтін шараларды алып тастайтын шығармыз, бірақ әдетте бізде наурыз айында екінші толқын болады. Сондықтан біз сәл күтеміз. Ата-аналарға балаларына ауа райына сай киіндіріп, жылы киімдерді алдын ала шешпеуге кеңес береміз, дейді тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің бөлім басшысы Раушан Дунасарова. Нөмірі 24-ші мектеп гимназиясында балалар медициналық көмек көрсететін дәрігердің таңертеңгілік тексерісіне дағдыланып алған. Разия Өмірбекова күн сайын мектепке қанша баланың келгенін, қаншасы өткір респираторлық инфекциямен ауыратынын және басқа себептерге байланысты келмеген балаларды бақылайды. Мұнда мектеп оқушыларының бірнешеуі келмегесін балаларды жіті тексереді. Сүзгі бұл таңертеңгі тексеру. Балалар мектепке келгенде біз температураларын өлшейміз, сауалнама жүргіземіз, қандай шағымдар бар екенін сұраймыз. Егер біз баланың температурасын немесе баланың әлсіздігін көрсек, оны ата-аналар келгенше кабинетте қалдырамыз, дейді медициналық қызметкер Разия Өмірбекова. Вирустың кең таралуы қаңтар айында болды. Содан
кейін ауру төмендеді. Бүгінгі таңда тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің мәліметтері бойынша 14 жасқа дейінгі 19 мыңға жоқ бала респираторлық инфекциямен ауырған. Мамандардың айтуынша, бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда төмен. Тұтастай алғанда халықтың аурушаңдығы 1,5 есеге азайды. 2019 жылдың қазан айына бастап, қазіргі уақытқа дейін бізде облыста 29500 жедел респираторлы вирустық инфекцияны тіркедік. Өткен жылдың дәл осы кезеңінде вирустық инфекциямен ауыратын 41 мыңнан астам оқиға тіркелді. Тұмаудың 55 жағдайы анықталды, дейді тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің бөлім басшысы Гүлім Досымова. Олардың 47-сі А тұмауы, 8-і Б тұмауы. Гүлім Досымованың айтуынша, бұл науқастарға тұмауға қарсы вакцина жасалмаған. Қостанай көлік жүргізушілері жаңа жолдарға үйреніп жатыр. Дұрысырақ айтар болса, қыстан кейінгі жолдар. Қаланың көптеген көшелері мен қиылыстарындағы шұрық тесіктер әлеуметтік желілерде қызу талқыға салынып жатыр. Ғаламтордан тыс жерде де қостанайлықтар пікір айтудан бас тартпайды. Әріптестерім қала тұрғындарымен әңгімелесіп, көктемгі жолдар жайлы ойларын біліп қайтты. Көктем келді. Қостанайлық автокөлікшілер қар ерігеннен кейін жолдардың сиқын көрді. Оларға алысқа барудың қажеті жоқ. Үйден шығып, көлікке отырса жеткілікті. Ал жолдардағы шұңқырлар кездесе береді. Мауленов көшесінен бастайық. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, осы жерден көліктер қызмет көрсету станциясына тікелей барады. Шұңқырлардан аяқ алып жүргісіз. Жолда айналып өту мүмкін емес. Осыдан 1,5 жыл бұрын жол жасалды. Бір аптадан кейін жол бұзыла бастады. Енді міне салдарын көріп тұрсыз. 1,5 жылдан аз уақыт өтті. Көктем келіп, қар жағалай еріп жатыр, дейді Вячеслав. Вячеслав осы көшеде ұзақ уақыт тұрады және барлық жөндеу жұмыстары оның көз алдында. Оның сөзіне жолда кетіп бара жатқан адамдар да қосылды. Қостанайдағы жолдар өте қорқынышты. Қазір көліктер істен шығып жатыр. Адамдардың киімдеріне батпақтар шашырайды. Енді бәрі ере бастайды. Жолдан өту қиындайды. Қыста жолдарды дұрыстап тазаламағасын осылай болды, дейді Валентин. Ал мынау Алтынсарин Аджиникидзе қиылса, мұнда да шұңқырлар бар. Тікелей жолдың бойында жолдың тесіктерін жауып тастайтын тас төселген. Бұл плитка 3-4 күн бұрын пайда болды. Жөндеу қызметтері келіп, тақта тасты төсеп кетті. Желеттегі жұмысшылар жолды жауып тастап, осы іспен айналысты, дейді Андрей. Жолға неге кірпіш төсегені белгісіз, дегенмен бұл жолда арбасы бар әйелдер де өтеді. Жүру өте ыңғайсыз. Баламызды салған арба дірілдеп әрең жүреді. Жалпы өте қорқынышты жолдар. Меніңше бұл шұңқырлар барлық жерде бар. Тротуар жолдың жанынан өтіп бара жатқанда тіпті қорқынышты. Өткенде келе жатып көлік жақындап бар балшықты үстімізге шашты, дейді Анастасия. Алтынсарин беда қиылысы да адам көріксіз. Шұңқырларда арматура шығып жатыр. Біздің көзімізше көлік темірге соғысып өшіп қалды. Оны сүйреуге тура келді. Бұл шұңқыр ешқашан жабылмайды. Мұндай шұңқырлар өте көп. Біздің жолдарымыз өте нашар күйде. Жолдар бір қысқа ғана жарайды. Келесі жылы көктемде сол проблема, сол шұңқыр, дейді Сергей. Жолдарда көктемгі қиындықтар туындаған барлық жерлерді сипаттау үшін эфир уақыты жеткіліксіз. Досжанов, Баймағамбетов, Бауман, Карбышев, Маяковский, Чекалов. Алайда қостанайлықтардың өздері бұл тізімде қандай көшелер жетіспейтіндерін жақсы біледі. Әрі қарай жалғастырамыз. Қостанайда жергілікті тұрғын шпион құрылғысын саудалаған. Бұндай техникалық заттарды сату Қазақстанда заңсыз болып саналатындықтан ер адамды қылмыстық жауапкершілікке тартты. Құқық бұзушылық арнайы полиция шарасының барысында анықталды. Одан бөлек жоғары технологиялар саласында жасалған тағы 10-ға жуық тәртіп бұзушылық ашылды. Сіз мысалы мейрамханада тамақ ішесіз, немесе кез келген келіссөздер жүргізіп отырасыз, және сізді қарапайым сағатқа түсіріп отыр деп күдіктенбейсіз. Иә, достар, кәдімгі сағаттарға ұқсайды, бірақ оларда видеокамера орнатылған. Мұндай гаджеттермен сауда жасау фактісін Қостанай қаласы криминалдық полиция департаментінің киберқылмысқа қарсы күрес бөлімінің қызметкерлері анықтады. 35 жастағы қала тұрғыны осы техникалық құралдарды заңсыз сатты деген күдікке ілініп отыр. Кәсіпкер ер адам OLX сайтында сату туралы жарнаманы орналастырды. Қазір уақытта Қылмыстық кодекстің 399-шы бабында құпия ақпаратты алу үшін арнайы техникалық құралдарды заңсыз дайындау, өндіру, емдену, сату немесе пайдалану бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Сағат сараптамаға жіберілді, дейді киберқылмысқа қарсы күрес басқармасының бөлім басшысы Сәбит Ибраимов. Заңға сәйкес Қазақстанда арнайы операцияларды жүргізу кезінде және арнайы рұқсаттар алған кезде ғана құпия қызметкерлері ғана ақпарат алуға құқылы. Тіпті мұндай техникалық құралдарды иелену заңсыз болып табылады. Сондықтан мұндай сағаттарды сатып
қылған адамдарды полицейлер жауапқа тартуға болады деп болжайды. Контрафакт операциясы кезінде шпиондық жабдықтардың сатушысы ұсталды. Оның барысында интернетті қолдану арқылы жасалған 12 қылмыс анықталып ашылды. Азаматтарды алдау үшін сол схеманы қолданған 9 алаяқ ұсталды. Алаяқтар жеке куәліктерді, банк карталарының нөмірлерін пайдаланып адамдарға онлайн несие рәсімдейді. Әдетте олар бұл деректерді қылмыстық жолмен алады, деді Сәбет Ибраимов. Алаяқтар интернеттен алынған жеке деректерді шығаруды үйреніп алған, бірақ көбінесе құжаттар мен карталарды физикалық түрде тартып алады. Кейде оларды үшінші жақтар қызықтырады. Алаяқтардың болашақ құрбандары оларға мәліметтерді өз еріктерімен беретін көрінеді. Алаяқтар ақшаны аудару керек дейді, бірақ оларда банк картасы жоқ немесе ол уақытша бұғатталған. Барлық мәліметтерді алғаннан кейін алаяқтар ұялы байланыс немесе жеке компьютерлер арқылы зардап шеккендердің атына онлайн несие рәсімдейді, дейді Сәбет Ибраимов. Қостанай қаласының бір тұрғынының құжаттарын алып кеткен, оның досы той үстінде сөмкесінен көлік пен картаны қолды қылыпты. Қыз оларды жай ғана жоғалттым деп ойлаған, және ол полицияға 30 микрокредитті қайтару туралы хабарлама алған кезде ғана жүгінді. Ал несие 100 деген мың теңгені құраған. Қыздың танысын тауып қамауға алды. Жыл басынан бері Қостанай облысында интернет арқылы жасалған 135 қылмыс тіркелді. Бұл бір жыл бұрынғыға қарағанда 20%-ға көп. Қазақстандық емханалардың дәрігерлеріне биылғы жылы мектеп оқушыларын қарау кезіндегі жұмысы үшін қаражат төлене бастады. Бұл үшін әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында 6 жастан 18 жасқа дейінгі балалар мен жасөспірімдерге қызмет көрсету тарифі 3 есе өскен. Қаражаттың бөлінуі емханаға тіркелген мектеп оқушылары санына байланысты болады. Мәселен, биылғы жылы Қостанай облысында мектеп медицинасына 642 миллион теңге бөлініп отыр. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Нөмірі бірінші емханада 6 жастан 18 жасқа дейінгі 14 мыңға жоқ оқушы бар. Бұл медициналық мекемеге тіркелген барлық халықтың 23%. 32 учаскеде балалар мен жасөспірімдерге қызмет көрсетіледі. Жалпы тәжірибелік дәрігерлер сағаттарға бөлінеді. Ересектер бір уақытта келеді, балалар басқа уақытта. Сондай-ақ 10 мектеп емханаларға бөлінген. 2020 жылдан бастап бірінші емхананың дәрігерлері медициналық тексерулерді жүргізуі керек. Бұл қаражат консультациялық диагностикалық қызметтер аясында міндетті медициналық сақтандыру жүйесі бойынша бөлінген. Тариф 1470 теңге болды. Содан кейін 2020 жылы тариф шамамен 3 есеге өсті. Бір оқушыға 5560-ға дейін өсті. Бұл сома медициналық қызметкерлерге, мектеп оқушыларының кәсіби тексерулеріне, дәрі-дәрмектер сатып алуға, медициналық жабдықтар сатып алуға жұмсалады, дейді нөмірі бірінші емхананың бас дәрігерінің орынбасары Жанат Әлмағамбетова. Қостанай облысында 6 жастан 18 жасқа дейінгі 115 мың оқушы оқиды. Биыл медициналық сақтандыру қорынан емханаларға олардың күтімі үшін 642 миллион теңге бөлінді. Бұл 2019 жылмен салыстырғанда 61,5%-ға көп. 0-ден 6 жасқа дейінгі 83 мың бала бар. Олармен медициналық мекемелерде жұмыс істеуге 230 миллион теңге бөлінген. Медициналық сақтандыру жүйесінің енгізілуімен өткен жылмен 2020 жылдан кейінгі қызметтер арасындағы айырмашылықты оқушылардың сезуі екіталай. Бірақ сарапшылардың айтуынша, кәсіби тексерулер мектеп оқушыларында мүмкін болатын ауруларды ертерек анықтауға көмектеседі. Ал дәрігерлер қажет болған жағдайда мұндай балаларды тиісті мамандарға жібере алады. Міндетті медициналық сақтандыру жүйесі бойынша 6 жасқа дейінгі балаларды кәсіби тексеру жүргізілмеген. Бірінші рет медициналық тексеруден өту жас балалар үшін міндетті медициналық сақтандыру шеңберінен шықты. Алғашқы медициналық көмек жастарына қарай бөлінеді, дейді медициналық сақтандыру қорының директоры Сәуле Аймұхамбетова. Медициналық сақтандыру қорының Қостанай филиалының хабарлауынша, Қостанайдың медицина мекемелеріне балаларға қызмет көрсету үшін осы жылдың алғашқы екі айында 50 миллионнан астам теңге төлейді. Медициналық ұйымдар ақшаны тек қызмет көрсетілгеннен кейін ғана алады. Қостанайға 151-ші атқыштар бригадасының әскери туының көшірмесі әкелінді. Екі ай ішінде ол біздің облыстың барлық қалалары мен аудандарында болып шығады. Арнайы белгінің көшірмесін жеңістің 75 жылдық мерейтойына жасап шығарған. Қазір ол 4-ші мектеп мұражайында тұрам. Тақырыпты әріптестерім жалғастырады. Әскери қызметкерлер мен әскери кафедраның студенттері, мектеп оқушылары және жергілікті басқару органдары барлығы таңертең вокзалға жиналды. Елордадан құнды жүктері бар пойыз келуі керек. Бүгін біз Қостанай қаласында Ұлы Отан соғысы кезінде құрылған 151-ші атқыштар бригадасының туын қарсы аламыз. Туды әуе қорғаныс күштері подполковник Даутов алып келіп бізге береді, дейді Қостанай облыстық қорғаныс департаментінің басшысы Ерлан Тортаев. 151-ші жаяу әскер бригадасының туы алаңда әскери топтың барабанының дыбысымен пайда болды. Бұл шайқас туы түпнұсқа емес. Жеңіс күнінің мерейтойына орай Нұр-Сұлтанда арнайы жасалған көшірмесі. Ол басқа әскери құралдармен бірге жасалды. 28 ақпанда жеңістен 75 күн бұрын шарасы іске қосылды. Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі 23 дана әскери туды шығарды.
Олар әр гарнизонға жіберілді, дейді Қорғаныс істері департаменті қызметінің бастығы Айнұр Керубаева. 151-ші атқыштар бригадасы 1941 жылы желтоқсанда Қостанайда құрыла бастады. Содан кейін оның құрамына Қазақстан, Сібір және Оңтүстік Орал жауынгерлері кірді. Майор Леонид Яковлев командир болды. 1942 жылдың маусымында бригада жаумен шайқастарға қатыса бастады. Бір жылдан кейін күзде тағы екі бригадамен бірге ол 150-ші атқыштар дивизиясы болып қайта құрылды. Осы дивизияның туы соғыстың аяқталуының белгісі болды. 30-шы сәуірден 1-ші мамырға қараған түні ол Рейхстаг күмбезінде орнатылды. 2007 жылы Ресей Федерациясының мемлекеттік думасы жеңіс туы туралы заң қабылдады және онда 150-ші атқыштар дивизиясының туы жеңіс туы деп саналады, дейді нөмірі 4-ші мектептің әскери даңқ музейінің басшысы Светлана Карпенко. 151-ші атқыштар бригадасы атақты бөлімшенің құрамында болғандығы туралы естелік Қостанайдың 4-ші мектебіндегі әскери даңқ мұражайында сақтаулы. Жарты ғасырдың ішінде мұнда 3500 экспонат жиналды. Оларды көруге елордадан құрметті қонақ, қарулы күштердің ардагері және запастағы полковник Мағжан Қаһарманов келді. Ол Қостанайға бригаданың жауынгерлік туының көшірмесін әкелген делегацияның мүшесі болды. Бірақ бұл музейде ту ұзақ болмайды. Бізге екі күн болатынын айтты. Әрине, бұл күндері біз мектеп оқушылары, студенттер мен барлығына экскурсия ұйымдастырамыз, дейді Светлана Карпенко. 151-ші атқыштар дивизиясының жауынгерлік туының көшірмесі біздің аймақта 2 ай болады. Осы уақыт ішінде ол облыстың әр қалалары мен аудан аралайды. 9 мамырда ту жеңіс шеруіне қатысу үшін Нұрсұлтанға оралады. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.